Бәрі мен үшін тым қарапайым басылған еді. Менің сыныптасым Айдос жастайымнан бірге өстік. Бір дастарханнан нан жедік, бір жапырақ нанды бөлісіп жеген күндеріміз өтті. Үйленген соң да достығымыз үзілген жоқ. Айдос менің жан досым болды. Ал Әйгерім менің әйелім, өмірімнің гүлі. Бірақ кейінгі кезде бірдеңе өзгерген жүрегім сезді. Әйгерім телефонды тығып сөйлеседі. Айдос жиі келетін болды. Бірге бизнес ашамын дейді. Түн ортасында Әйгерімнің телефонына келеседе бәрі басқаша болады деген СМС келетін. Жүрегім шымыр ете қалды. Мен үндемедім. Өзімді алдадым. Жоқ, олай болмайды. Ол досым ғой. Күдігім күшейді. Бір күні жұмыстан ерте келдім. Әйгерім үйде жоқ. Телефоны үстелде жатыр. Ішіне қарау. Бұл опасыздық. Бірақ мен опасыздықтан да жаман нәрсені сездім. Телефонда өзім саған барғанда ғана рахаттанамын деген хат тұрды. Жіберуші Айдос. Менің қолым дір-дір етті. Өкпем қысылып бір орында тұра алмай кеттім. Сол сәттен бастап мен бәрін бақылай бастадым. Әйгерім де, Айдос та ештеңе сезбеді. Олар ойларында түк жоқтай менің көзіме тіке қарайды. Мен түн сайын жатып алып қайда қателестім деп өз-өзімді жеп қоямын. Бір күні оларды аңдуға бел будым. Әйгерім подругама барамын деді. Айдос жұмыстан шығып қаланың шетіне кетті. Мен таксимен соңынан ердім. Екеуі жалдамалы пәтерге кірді. Терезеден көрдім. Әйгерімнің күлкісі, Айдостың мойнынан құшақтап алғаны. Менен көрмеген бақытты жылулықты содан тауып жүрме? Жүрегімнен қан сорғалады. Айғайлап кіріп барғым келді, бірақ кірмедім. Өзіме өзім бәрін әшкер етем, бірақ дәлелсіз емес дедім. Әйгерім үйге келді, көзі жайнап тұр. Қайда болдың дедім. Гүлнәрмен кофе іштік деді. Төменге қарады. Мен көзін қараудан қорқатын адамды алғаш рет көрдім. Сол түні оның жанында жаттым. Бірақ менің жүрегім ол адамға тиесілі емес еді. Ол да сезді. Мен оның денесін иіскеп көрдім. Иіс бөтен. Әйгерім басқа еркектің құшағынан қайтып келіп менің төсегіме жатты. Мен өмірімде ең ауыр қорлық осы шығар. Бір күні мен бәрінен өз аузынан естігім келді. Әйгерімге айттым, мен білемін, кіммен жатқаныңды білемін. Ол алғашында жылап өтірікке басты. Айдос па дедім, жылап жіберді. Сенен басқа еркектен ләззат ала алмаймын. Ол мені қандырады, сен түсінбейсің деді. Досым бауыр санап жүрген адамым, ол мені сатып кетті. Әйелім мені сатқанда жаным ғана ауырса, досым сатып өткенде ар-ұятым өлді. Әйгерім, кешірші, мен сенімен қаламын. Айдос тек құмарлық болды деді. Айдос та жалынып келді. Бауырым, ақылмен шешейік, жаман ойлама деді. Мен үнсіз тыңдадым. Сосын чемоданымды жинадым да ештеңе айтпастан шығып кеттім. Сол кеткеннен кейін қайта оралмадым. Әйгерім хабарласты. Бәрін басынан бастайық деді. Мен оны әйел ретінде өлтіріп тастағанмын. Мен үшін ол тірі емес. Мен достан да, әйелден де айырылдым. Бірақ ең маңыздысы өзімді таптым. Сатқындықтың ортасында жүріп қайтып өз қадірімді есіме түсірдім. Ажырасқанымызға 3 ай болғанда Әйгерім іздеп келді. Ескі пәтерімнің алдында күтіп тұр екен. Шашы күтімсіз, көзі ісіп кеткен. Сенсіз өмірім мәнсіз екен деді. Мен үндемедім. Оның даусы бұрынғыдай нәзік естілмеді. Айдос мені тастап кетті. Мен езу тарттым. Өзің таңдаған жол емес пе еді дедім келді. Бірақ айтпадым. Сөйлеудің керегі жоқ еді. Айдос маған да хабарласты. Кешір бауырым, отбасынан айырылып қалдым. Бәрін басынан бастайық деді. Осы сөздерді естігенде мен күлдім. Күлдім де тұтқан қоя салдым. Өмірде ең қиын нәрсе сатқынға жанын ашып кетпеу. Бір күні мен бір досым шақырды. Айдос басқа қалаға жүр екен. Бизнесі күйрепті, Әйгерім де жалғыз қалған. Мен ол екеуіне бір теңгемді де қиған жоқпын. Кейде өзімнен сұраймын, ол екеуін кешіру керек пе еді? Деп, жоқ, кешірім бәрін ұмыттым деген сөз емес. Кешірім өзіңді азат ету. Мен оларды босаттым. Оларсыз мен өзімді таптым. Қазір мен басқа қаладамын. Өз бизнесім бар. Жаңа әйелім бар. Ол мені шынайы жақсы көреді. Кейде Әйгерім түсіме кіреді. Кешір дейді. Мен оянамын да жымиып қоя саламын.
Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғалар ұнап жатса, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.